Құрметті студенттер, сіздермен біздің бүгінгі талқылайтын дәрісіміздің тақырыбы – комплиментті титрлеу реакциясы. Реакцияның аты иммундық демолизге негізделінген, яғни мақсаты реакцияның қан сарысуындағы комплименттің титрін анықтау. Комплименттің титрін анықтау арқылы иммунитеттің бейспецификалық қорғаныс факторының белсенділігін анықтауға болады. Реакцияны қою үшін келесі компоненттер қолданылады. Яғни, 5 пробирка алынып, 5 пробиркаға 1 миллилитр деңгейінде физиологиялық ерітінді тамызылады. Науқастың қан сарысуы, жаңадан алынған науқастың қан сарысуын 1:10 деңгейінде сұйылтып алып, сол қан сарысуды бірінші пробиркаға тамызып 1:20 есе сұйылтып аламыз. Одан кейін келесі пробиркаға тамызып 1 миллилитрін алып тамызып 1:40 есе. Одан кейін 1:80, 1:160, 1:120 есе сұйылтып алғаннан кейін 1 миллилитр соңғы пробиркадан алып дезинфекциялық ерітіндіге төгіп тастаймыз. Одан кейін үстінен индикаторлық жүйе, яғни индикаторлық жүйенің құрамында қой эритроциті және гемолитикалық сарысу бар. Гемолитикалық сарысуда гемолизин ферменті бар. Сол сарысуды барлық пробиркаларға тамызып шығамыз. Одан кейін 30 минут, 45 минут бойы термостатта инкубациялаймыз. Инкубацияның нәтижесінде инкубациядан кейін нәтижесін бақылаймыз. Оң реакция болған жағдайда гемолиз, толық гемолиз болады, яғни эритроциттердің бұзылуына келеді. Теріс нәтиже болған жағдайда гемолиздің кідіруі болады, яғни эритроциттердің бұзылмауына келеді. Яғни реакцияның нәтижесі бойынша сіздер көріп отырғандай, комплименттің титрін анықтауымыз керек. Комплименттің титрі деп отырғанымыз гемолиз анықталынатын комплименттің ең жоғарғы сұйылу деңгейі. Комплименттің титрі деп аталынады. Яғни, нормада бақылау көрсеткіші 1 миллилитр қан сарысуында 40-80-ге тең болады. Механизмін түсіндіретін болсақ, біздің реакцияның оң болып тұрған себебі механизмы бойынша бірінші-екінші пробиркада бізде эритроциттердің бұзылуы, яғни гемолиз бар. Себебі науқастың қан сарысуында комплимент жеткілікті болған жағдайда индикатордың құрамында гемолизин ферменті бар. Сол гемолизин ферментін комплимент активтеп, гемолизин ферменті эритроциттердің еруіне әкеледі. 1:80, 1:160, 1:320 сұйылту деңгейлерінде гемолиздің кідіруін көріп тұрмыз. Себебі комплименттің титрі азайып кеткен жағдайда, немесе мүлдем болмаған жағдайда гемолизин ферменті активтелмейді. Нәтижесінде эритроциттерді бұзуға қабілетсіз болып табылады. Сондықтан гемолиз кешігеді деп айтуымызға болады. Біздің жағдайымызда реакция оң, комплименттің титрі 1:40-қа тең болады. Назарларыңызға рахмет.